Елімізде қабылданған шаралардың арқасында құрылыс компаниясы бастапқы тұрғын үй бағасын маусым, тамыз айларында орта есеппен 7-20%-ке төмендеткен. Бұл туралы президенттің қабылдауында болған бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің төрағасы айтты. Серік Жұманғарин мемлекет басшысына агенттіктің тұрғын үй, құрылыс материалдары, әлеуметтік маңызы бар азық-түлік өнімдері және жанар-жағармай нарықтарындағы бағаларды тұрақтандыру жөніндегі жұмыстары туралы есеп берді. Агенттік төрағасының айтуынша, құрылыс материалдары бағасының өсуі сәуір айындағы 10,9%-ден тамыз айында 3,2%-ке дейін, бензин сәуір айындағы 8,4%-ден мамыр айында 0,2%-ке дейін арзандаған. Кездесу соңында мемлекет басшысы әлеуметтік азық-түлік пен тауарлардың бағасын бақылауда ұстауды тапсырды.